Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы процедуралар және мәпіл тілінің ортасында оларды ұйымдастыру құралдары. Дәрістің мақсаты процедураларды және мәпіл тілінің ортасында оларды ұйымдастыру құралдарын қарастыру. Модульдік бағдарламалау технологиясы бағдарламалық қамтаманың макроденгейін қамтиды және бағдарламалық индустрияның маңызды міндеттерін шешуге мүмкіндік береді. Бағдарламаның модульділігін қамтамасыз ететін негізгі тәсілдердің бірі мәпіл тілге қатысты процедуралар механизмі болып табылады. Үлкен есептен айтарлықтай үлкен жиілікпен қолданылатын және жүзеге асатын жергілікті шағын есептерді бөліп қарау оның модульділігін арттыру сұрағын ғана маңызды түрде көтеріп қоймай, әзірленетін бағдарламалық құралдардың тиімділігі мен ашықтығын арттырады. Сонымен қатар, модульдік тәсіл көптеген қосымшалар үшін жиі қолданылатын жұмыстардың жеке ресімделген түрлері мен типтерін қолжетімді етуге мүмкіндік береді. Мәпіл тіл процедураларының жеткілікті дамыған механизмі көптеген жағдайда осы шешімге жауап береді. Өзіндік мәні бар және әдетте өте күрделі және операциядан өзгеше кіріктірілген операторлар және функциялармен орындалатын бір немесе бірнеше операцияларды орындайтын программа модулі процедура деп аталады. Әрбір процедураның өзіндік ерекше атауы және параметрлер тізімі бар. Параметрлер тізімі бос болуы да мүмкін. Процедураларда кіріктірілген функциялар сияқты нақты параметрлер тізімі мен атауын көрсете отырып шақырылады. Сонымен қатар, жай процедуралар әдетте өзінің орындалуынан кейін оған кіретін айнымалылар мәндерін меншіктей алса да ешқандай мән қайтармайды. Процедура функциялар оларды шақырғанға жауап ретінде қайсы бір мәнді қайтарады. Процедураны анықтаудың қарапайым формасы ол атауы беріледі және процедура параметрлерімен денесі жазылады және end сөзімен аяқталады. Процедура параметрлері айнымалылар атауларын тізімдеу арқылы беріледі. Мысалы, бір ғана x айнымалысымен берілсе, немесе x, y, z 3 айнымалысымен берілетін болса. Айнымалы атауынан кейін қойылған екі қос нүкте таңбасы көмегімен оның типін анықтауға болады. Мысалға, n integer деген сипаттамада n айнымалысы бүтін типті болады. PROC нақты параметрлер өрнегімен процедураны шақырғанда нақты параметрлер формальды параметрлер орнына қойылады. Нақты параметрлердің берілген айнымалылар типіне сәйкес келмеуі қате туралы хабарламаны шығаруға және процедураның орындалуынан бас тартуға алып келеді. Төменде мысал ретінде Z комплекс санының модулін есептеу процедурасы келтірілген. Бұл жағдайда Z процедураның жалғыз параметрі. Мына жерде мысалда Z нақты бөлігі мен жорамал бөлігі көрсетіледі. Сол кезде 3 плюс y көбейтілген 4 деп беретін болсақ, оны комплекс санды есептеп, оның мәні 5 дегенді қайтарады. Сонда мына модд
процедурасын шақырып, оның параметрлерін көрсетіп отырмыз. 3 плюс и көбейтілген 4 деп. Яғни жаңағы жерде ол нақты санды есептегенде 3-тің квадратына 4-тің квадратын қосады, 9-ға 16-ны қосады. 25-тен түбір тапқанда сонда 5 шығады. Енді мәнді қайтару операторы ол return. Return операторының параметрі кез келген өрнек бола алады. Мына жерде return операторын қолданып жазатын болсақ, жаңағы модус процедурасын return, оның параметріне z-ті көрсетеміз. Бұл жерде де жаңағыдай 5-ті береді жауап ретінде. Параметрлер тізімінде көрсетілетін айнымалылар процедура ішінде локальды болып табылады. Процедура сыртында олар процедураны шақырғанға дейінгі ие болған мәндеріне тең болады. Яғни процедура сыртында олар глобальды болып табылады екен. Мысалға, мен жерде Z-тікке бір мәнмен шектейтін болсақ, ал процедураның денесінде ол комплекс санды анықтайтын болса Z, ол кезде осы процедураны қолданған уақытта процедураны шақырып модец 3 қосу үй көбейтілген 4 деп көрсететін болсақ, онда оның мәні 5-ті көрсетеді. Яғни 5 мәнін аламыз. Енді тек Z-тің өзін ғана жазып нәтижесін көру үшін шақыратын болсақ, онда ол процедураның сыртындағы қабылдап тұрған мана жоғарыда анықтап кеткендей рестарт арқылы оның мәні 1-ге тең болады. Бізге бұл кезде 1 мәнін шығарады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.